Достар, сіздермен бірге Нұрислам KZ және де Айбар шоу. Бүгін біз су ішіп қойма челлендж түсіреміз. Бұл әрине жетінші бөлім или алтыншы бөлім. Баршы. Бүгін біз Сұлтан, Зера, Иә. Стеки Микс, Смарт, Орео. Орео, не, Хусин. А, мен А, жоқ. Сосын тағы Және Сұлтан бар. де Тағы лайк, Хусин. лайк деген. Не, лайк басыңыздар мынандай, лайк басыңыздар сіздер. Иә, қазір біз. Ал ендеше біз кеттік. Біз неден бастайық бірінші? Енді білмеймін енді. Енді давай қойып қояйық та. Сұлтаннан бастайық. Не, тұра берсін. Сұлтан ма? Сұлтан, о, Сұлтан жақсы көремін. Айбар Сен не шоу. қылып тұрсың? Сұлтанды жақсы көреді. Отырсың? Жоқ. Сұлтан ең Міне көрген боласыздар алдында. Сұлтан деген ат бар еді. Шынымен бар ғой, иә. Тәтті Сұлтан. Е, мен әлі жеп жатқан жоқпын, мен ашқан жоқ. Окей. Ох, аштым. Не, тәтті ма, не, шоколадный ма? Ам, Жоқ, бірден сөйлеп кеттім. Менде. Жоқ, а, конкурс бірнеше. Бұның шоколад болғаннан кейін. Шоколад ішінде бар ғой. Бірден тез сөйлейсің. Мә, зебра жегім келіп тұр енді. М? Зебра. Жегім келіп тұр. Мен жеймін. Зебра тәтті ма? Стеки Микс бұны ғана сатып алдым, оны бірінші рет қана жейін деп тұрмыз. Мә, мен де жегім келіп тұр. Ішінде мынандайлар бар. Қане? М. Маған 4 күн демалыс. М? Маған да. Сен сайт кезек па? М? Қандай мынаның каналы? Сайт KZ. Сайт KZ деген каналға тіркеліңіздер. Иә, міне. Мен сайт KZ. Майнкрафт түсіресің ғой, иә? Е, Майнкрафт ойнамаймын, мен бір нәрсе түсіремін. Бокс файттан, Майнкрафттан, бір ойындардан. Ана. Болай. Рауанда каналы бар. Және де Рауан KZ. Тұр, қайтадан айт. Маған да Рауан KZ-ге жазылыңыздар. И сайт KZ. Олардың каналы өте қызықты. Ал енді Күтіңіздер. Рауан KZ ше, қалайсыздар достар десе ренжімеңіздер. Мынау да қалайсыздар достар дейді күнде. Айбар шоу жей алмады, өйткені ол қағазы ашылмай қалды. Аштың ба? Мә, анам біреу маған берді. Бұны сайтқа бере салайық, иә? А. Бұны сайт KZ-ке бере саламыз. Енді біз зебра жасаймыз. Мен зебра жақсы көрмеймін. Ашсай қатты ғой. Мен де жеймін бір бір. Бұл орехпен ба, мен жеймін. А? Изюммен емес тек қана. Ей, бұның іші не ғой? Изюм жақсы көрмеймін мен. Ойбай. Не ол мынандай? Міне орехтан шығып кеткен ғой. А? Ортасы мынандай. Достар, изюм жақсы көрмеймін мен. Достар, кім изюм жақсы көреді, жақсы көрмейді, комментарияға жазыңыздар. А, қойшы, қолын көтеремін. Енді мен жақсы көрмеймін ғой. Қандай? Изюм жақсы көрмеймін мен. Мен өйткені аяқпен жеп жатырмын, өйткені аяқ тістерім ауырады менің. Мен екі жақпен жей беремін. А мен үш жақ. Үш жақ? Иә, мына жерімен, мына жерімен. Мына тісі қоямын, достар. Көрсетейін ба? Достар, инемен тісін. Е, қап көрсет. Келеді ма, брат? Келеді ғой. Түнде, түнгі 2-де келеді. Жеп болып. Ағы, біздің тамақ дайын болып, уже әкелген. Не болды? Су ішіп кеттім. Достар, от души су. От души, от души. Ой, енді Арио, саған екеу, маған екеу болады. Міне. Ох, аштым. Достар, бізде қазір түн. Мен бір нәрсе жегім келмесе, саған беремін. Тамам? Міне, мына екеуі маған. Мына екеуі Айбаршоуға. Бәрін бұзып міне күтіп жүрмін. Күттім мен. Бұл сүтпен. Сүтпен ма, не ол? Достар, лизни сүтке міне батырыңдар, ап деп жеңдер сосын. Қайсы? Несі? Ал. Мен өзі екіншісіне берейін. Бірақ, достар, от души соны ішкім келіп тұр мен. Давайте, кім су ішкім келеді деп айтады, иә? Су туралы бір нәрсе айтса, су деп айтса, иә? Сол ұтылады, иә ма? М? Біреу су ішкім келіп тұр, от души соны ішкім келіп тұр, біреу айтса, иә? Иә, сол ұтылады. Сен ұтылдың ғой. Ол кезде айтқан жоқпын ғой. Да. Достар, Айбаршоу біреуін ғана жеп, не? Мен қарсы уақытта. А, иә, 7 минут тұрып отырмын, ма? Давай. Ареодан жаман шөлдейсіздер. Жемеймін. А, ла, ла. Достар, енді. Пожалуйста. Достар, Айбаршоу жеп болды, болды. Енді біз хрусти жейміз. Ма. Ах, Жоқ, екеу алдым ба, не? Ә? Мен жеймін. А, мен де беремін. Үшеу беремін. На. Хрустин. Мына алдына үшеуден тығып жатыр. М? Алдына үшеуден тығып алсын. Жаман шөлдейді. Жарайды, неше менде. Достар, біз барлығын жей алмаймыз. Иә. Өйткені бізде заттар көп. Әлі Еще смак бар. шөлдетеді қатты. Достар, әлі стики микс бар, смак бар әлі. Жоқ, екі, үшеу ақ қой. А, тағы төрт ақ қой, сүт қол, смак қол, стики сам. Бұл. А? Су ішпе, челлендж. Су ішпе. А. Мен таптым. Бір. Өткізу. Достар, Біздің тапты. сосын мына смак қатты шөлдетеді әсіресе. Иә. Тұз болып. Бірақ қалды шамалы күтпей. Қандай? Бәрін жеп қоймайды. Тамақ жеп. Мына сиырный. Не ол? Фри сияқты. Біреу бөліңдерші маған, үшеу. Ол как раз Екеуі өзім айтқан ғой. Стики Митс баяғы жеп көргем. Оңай, ол новенький ғой. Мынау ма? Достар, бұл новенький болса, маған подписать етіңіздер және де лайк қойыңыздар. Бұда отписка жасаңыздар. Айбар Шоуға да, Сайт KZ-ге де, Рауан KZ-ге де. Рауан KZ-те 12 подписчик, оған подписать етіңіздер. Менің папамның аты дәл. Рауан. Достар, достар. Кешіріңіздер, Рауан неғып видео түсірмейтін, өйткені мамасы сабақты каникул сабақты бітіргенше, иә, планшетін бермейді. Сол үшін кешіріңіздер енді видео. Мынау үйіне келсе түсіреді бірақ. Менің Сосын бұны тәтесінің үйінде де келсе. Иә? А? Айдын тәтенің үйіне келсе де түсіреді ғой, иә? Атаның үйіне. Қараңыздар. Бұл мынандай сиыр ма? Сондай. Сиыр. Сиыр. Не тұр ма? Сиыр. Қатысы деп қалды. Достар, қазір түнгі 2 бізде. Өйткені балдар сұрай береді да, сосын сіздер ренжисіздер бізге. Я қолыма ше. Қазір түнгі 2-де кім көреді дейсің? Балкон көке келген бәрі. 2 минуттан кейін ішуіміз керек. Болды. Иә? Енді істемей, а, істемей. Істемеймін. Қазір істейік керек. Сен бірінші жеп көрші. Бұның ішінде лайк бар, а, ой, Қане? не бар? Мынандай. Дракон сурет, әке. Суретін қолға түсіруге бола ма? Мә, бөлме. Дракон. Тұра тұршы. Мә, қолға Міне, дракон. түсіруге болады. Тұра тұрыңдаршы. Енді мынандай ол ішінде жейтін. Мә, бер маған да. М, Бір? Біреу ал, біреу ал. А, бұл стик емес, білемін. Андай, ана трубочканың ішіне бір нәрсе болды, соны ішеміз. Оны білемін, қам қоймайды. Күнде маған береді. Сондай бала не береді ғой досы. Достар, біз жеп болдық, уже уақыт бітейін деп қалды. Ал, Су ішейік. ал сіздермен болған Айбар Шоу және Нұрсұлтан KZ. Бұл видео сіздерге ұнаса, лайк және де комментарий жазыңыздар және де подписаться етіңіздер. Қазір, достар. Достар, біз жеп болдық. Бұл видео сіздерге ұнаса, лайк және де комментарий жазыңыздар және де подписаться етіңіздер. Ал сіздермен бірге болған Нұрислам KZ. Ау, сіздермен бірге Нұрислам KZ және де